Жомарт аға. Сол ақшаға өлтіре саласыз ба мен, Жомарт аға? Ей, щегол, при чем тут ақша? Мәселе абырой бар, бедел бар, авторитет деген болады. Сен просто менің кім екенін түсінбей қалдың ғой деймін. Е, маңқа, мені алдасаң, көтіңді айырам деп айттым ба? Я, айттыңыз, Жомарт аға, айттыңыз. Алло, Аужан. Е, мына жерде ана Сәкен ауырып қалған еді да. Я больницаға апара жатырмын. Туберкулезі ма? Жан, енді қасымда адамдар тұр, давай я тебе перезвоню, пожалуйста. Иә, иә. Мяу, мяу. Мяу. Иә, иә, аха. Аха, все, Джон, давай. Давай, аха. Не тұрсың, бар, көтін айыр ананың. Жомарт аға, керек емес, Жомарт аға. Жомарт аға, любой нәрсені істеп, кешіріңізші, Жомарт аға, пожалуйста. Любой нәрсені істейсің ба? Любой, Жомарт аға, не айтасыз, соны істеймін. Онда саған бір вариант бар. Ертең сендер ана ойында жеңілулерің керексіңдер. Егер сол кезде менің командам ұтылатын болса, мен сені не то что көтіңді айырамын. Мен сені мына жердегі жатқан иттердің бәріне бар ғой, кусок кусок болып лақтырып жіберемін. Түсіндің ба? Түсіндім, Жомарт аға, түсіндім бәрін, түсіндім, істеймін. Щегол, болды. Өзің қайт үйіне. Е, давай, қайдағы туберкулез? Мен басқа ауру білмеймін, қайдан. Біз жақта тау жоқ, бірақ тау қопаратын браттар бар, браттар бар. Біз жақта тал жоқ, бірақ тал шыбықтай қыздар бар, қыздар бар. Менің стилім шиелі, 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 шиелі. Менің стилім ақ құм, стилім жосалы. Байқоңырдан прямой ғарышқа қойдық жол салып. Менің стилім төре тап, стилім таза бастама. Стилім қармақшы, стилім алғашқы астана. Амстердам емес, Лиссабон емес, Вашингтон, Гонконг емес. Стиль таза Қызылорда, стиль таза Қызылорда. Е, Роза, мынау не, мынау не, команданың аты деп? Ондай команданың аты бола ма? Пап, енді сіз команда аты тұра берсін деген соң қалып кетіпті. Е, ұят қой мынау, қайтып кетті енді мынаны. Қараңыз, зато спонсордың атын жазып қойдым, қалай? Ой, оны да қатырмапсыңдар. ИП Ерболат, ондай да реклама болады Тренер, ма? кешіріңізші, сөзіңізді бөлсем. Көрдіңіз ғой жаңа форманы, иә? Көрдім. Команданың аты дегенді. Иә, көрдім. ИП Ерболат. Ай, оны да көрдім, міне, қолымда тұр ғой. Пап, мен жанкүйерлердің автобусына отыра берейін, иә, олар әлі кричалканы білмеді. Жарайды. Тренер, мен де мына автобуспен бара берейінші онда. Бір күшті идея келіп тұр, соны обсуждать ету керек. Жарайды, иә. Ой, мен Жақсы, пап, мен ұмытып кеттім, футбольный командаға отыра берейін, біз видео түсіру керекпіз. Иә, иә, өзің білші. Тренер, мен де мына автобуспен бара берейін онда. Өзім балалармен барған дұрыс қой, командаммен. Мен онда мына автобусқа кеттім. Ей, сендер немене миымды ашытып тұрсыңдар? Ана автобусқа отырамын, мынағына отырамын, анағына отырмаймын, мынағына отырамын. Адам жынды қылдырдыңдар ғой. Бас тартпаңдар, болды. Сен өзіңнің командаңмен бар, сен ана жанкүйерлермен бар. Болды, болды. Не алып тұр мыналар? Кірмей ме? Жүрмейміз бе, кетпейміз бе? Давай, отырыңдар. Я, біздің балалар түгел ме бәрі? Тағы біреу қалып кетті деп жүрмін. Ойбай, ой, мен қаланың аты қала, қалаға да келмегенімізге біраз болып қалды ғой. Жастық кезінде мынау саяхат, саяхаттың қасындағы сағаттың қасында. Жарайды, міне, поляда, қаланың үлкен алаңында қайтадан, міне, біздің жігіттермен қарсыластар бас қосып отыр. Қара, Ереке, стадион деген міне осындай болу керек. Қара, көрдің ба, шөбі, газон, түп түзу. Қарашы, жігіттер міне рахаттанып жатыр енді. Доп секіреді. Айта беріңізші. Матч басталды, ду қол шапалақ көрсетіп, міне, біздің жігіттердің формалары пайда болды өздеріне, қандай керемет! Ничего, ана сен стадионыңды аламын ғой. Сол кезде тура осындай қылып, әп әдемі қылып қоямын, саспа. Сен стадионды аласың ба, жоқ әлде мен машинаны аламын ба, әлі не ясно ғой. Мына алаңды айтсаңыздаршы, мынандай алаң қашан біздің ауылда болады екен, а? Мәз мейрам болып ауыл жастары кейін немере шөбереге Давайте дейін басамыз. осы Бір, алаңда доп ойнасақ, екі, футболымыз үш. керемет қарқынды болатын еді. Жарай, жарай, жарайды. Осындай қошеметті бүгін жастарымыз, біздің ауылдың жастары ақтайды деген сенімдеміз. Базар жоқ, болельщиктерін айтамын да, кәдімгідей дайындалып кетті ғой. Детский ма бөле жатты. Бір, екі, үш, төрт деп 10-ға дейін санасам ба? Не болды сендерге? Ұнамаса шығып кетіңдерші. Поддержка қайда? Поддержка осында, кеттік! Матч басталды. Доп кәдімгідей бір-біріне теуіп, алдау үстінде. Мына шаштары жалбыраған, кешіріңіздер, сөйтіп аты сөйлеуге болмайды. Ал паспен басталды. Ең бастысы паспен басталды. Бұл футболда мен түсінгенім тактика керек. Ал міне қалалық жігіттер міне қандай керемет образованный, грамотно ойнап жатыр. Көрдіңіздер ме? Алдап алдап тактикамен жақсы ойын көрсетіп жатыр. Сабыржан, дұрыс. Ей, мынау неменесі? Шалып, біреудің нең бар е шалып? Ой, бастан ұстасымен. Ей, Сабыржан! Ей, алда жүрсейші, алда жүрсейші. Яғышты бұл ақша. Қарасаңшы. Дұрыс айтады. Сен астында нең бар е, алдында жүрмейсің ба? Ей, Сабыржан. Ана городскойды ауыстырып тастау керек қой вообще. Күшті болсаң шығып ойнашы өзің. Пенальти? Негізі дұрыс қой. Ал жалғасуда енді мына жігіттер төбеміз деп жатыр. Барады жігіт енді жақсылап тұрып қары не қыласың? Қаншама ой. Не болды бұл өзі? Боқ деп. Ештеңе етпейді. Ойынның бәрі алда. Мұрның бар да бірсің бір деп енді осы бір допқа бола енді мұңаямыз ба? Жалғасын табамыз. Ереке. Не болды ана? Стадионның документі бәрі дұрыс қой, ә? Залогқа қойып қойған жоқсың ба? Қой, шешсін деп. Өзің машиненің несі, учеты қазақстанский ма или қырғыз номер ма? Соны айтшы маған. Адюш, қарашы ағатты. Так, қыздар, ұлдар, қазір максимально поддержка берейік, хорошо, қатты. Давайте бастаймыз. 1, 2, 3! 2, 3, беректі күш. 1, 2, 3, беректі күш деп ауыл жастары біздің ауылдың командасына керемет міне қолдау көрсетіп жатыр. Ал жігіттер, енді мына қаншама халықтың қолдап жатыр, енді сенімін ақтаңдар. Міне молодец, қандай керемет, міне көрдіңдер ме? Ауызбіршіліктерің байқалады. Бір-біріңе асықпаңдар. Өткендегі ойында тек аяқтарыңа топ тисе бітіп воротаға жүгіресіңдер. Кеш шаршап қаласың, тура ворота жанында алып құлап. Ал қандай Сабыржан, сен немене тоқтап қалдың, Сабыржан? Ей, немене тоқтап қалдың? Ұйқың қанбаған ба? Айттым мен саған түнімен. Қалады. Ой, әкем мынауың өзі қайда теуіп атқан? Көріп тұрсың ба, Сабыржан? Ей, есігін жинашы, түні бойы жатпайсың. Айтам ғой, бос кездерінде топпен айналысыңдар деп. Не істеп жатыр е мынау? Давай, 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 поддержка берсіңдер. Давай, поддержка береміз ау. Поддержка не Астығы мүмкіндікті жастарға осы жетпей жатқан жер. Бір екеуің шапалақтап қойсаң, қазір, қазір. Ал бәрекелді, сен де бір мынау көшеде қолдайтын керек. Ай, жігіттер, кішкене қарасаңдар жан-жақтарыңа. О, міне, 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 керемет, керемет. Асықпа, асықпа, иә? Енді жан-жағыңа қарап ал, оң жақта кім бар сол? Міне, міне, міне. Сен міне батырдың ұрпағысың сені. Ай, Сабыржан, асықпа міне. Ей, Сабыржан, сен тағы да құрттың ғой. Ей, сен де ворота аспанда ілініп тұр ма? Қарамайсың ба? Қайда теуіп атқан қарамайсың ба? Ворота деген алды. Сен мұны қайда? Ал жігіттер қалай? Біздің ауыл жігіттері қалай екен, а? Казарати қалай? Неме еді, Казарати ме еді, неме еді? Мазератти. Ай, не болып кетті? Бірінші тайм бітті дейді. Жарайды, жігіттер, Әбіш ата, балаларға кішкене тактиканы. Молодцы, молодцы. Красавчик. Сімкі, ана машинаң по городу расходы қанша? Екінші тайм басталды. Қаланың жігіттері міне өз әдеттегідей басы. Сабыржан, немене қарап тұрсың? Немене қарап тұрсың? Доп деген алдында кетіп бара жатыр. Али, мынау Қуат, жан жақты бақылаңдар, жан жақты. Қала мынау немене? Сабыржан, сен тағы Не істеп жатырсың сен? Ей, сен көзің соқыр ма? Әдіш, мен саған айтпады, жігіттерің ана бүйрек бүйрек ұстап отыр. Сабыржанның домбыра құлап жүр. Ана қарашы, қандай керемет. Ой, мына жаман Сабыржанның кесірінен алды. Біздің неге доп гол кірді да кетті. Немене ойлап тұрсың енді? Бәле бәрі бүлдіріп алып енді жан жаққа. Ай, Ереке, сен стадионсыз қаласың ау бүгін, а? Жырқылдан бір күлетін кез ба? Ей, Қуат, ей, ей, қолың шошатты, мен айттым, мен осы Қуатты сен тастап кеткенші бүгін. Ей, бір өз нең бар, ана Сабыржан кеудесін итеріп. Ей, Әли, аны қазір шапалақпен тартып жібермесін, анау жынды, әкесі де жынды болды. Түрмеден түрмеге шығып, міне, қан қуалайды деген осы, міне. Ал міне, сары карточка берді деген ескерту. Бұл қайта ескерту саған. Ей, ей, қойшы айналайын, қойшы, қойшы болды. Ал, не болды ал? Судья, ана қызыл карточка, саған сене Қалай? Осы Қуаттың жүрген жеріне шөп шықпайды. Алдыңғы доптар анау істеп жатқан. Ей, ей, ұят болады, ей, қазір шақым қамап кетсе, қаласың сол жерде. Біреуің тоңқайып жатсың, біреуің ана қызыл карточканы алып жатсың. Не болып кетті өзі мынау? Қуат, көтін қысып жүрмейсің ба? Ал не болды енді? Енді өкінішке қарай 10 адаммен ойнаймыз. Е, давай, жігіттер, ей, ұтамыз де 10 адам болыпты. Давай, жиналыңдар. Ойнаңдар, ей! Ей, Қуат, сен басың істей ма? Анау ғой, анау ғой деп сен судьямен немен айғайласасың? Сен ашуыңды өз қолыңа ұста. Үйіңде жүрген жоқсың. Ендігі ойын әрмен қарай жалғасып тапты, жігіттер, молодец. Қандай Сабыр, мына Сабыржанды бол. Ей, Ей, идиот, көзің көз ба, без ба, не біледі тағы? Ей, Сабыржан, саған не болды, ей, мына тамаша ойынды аласың, аяғыңа доп деп ойнамайсың, басқа біреулер ойнай берсін. Ана қарашы, қаланың балалары деген қандай керемет ойнап жатыр. Ей, мына воротағы жақта. Ал не болды? Есеп 3-1. Тұрсың ана паспортқа түсіп жүрген адамдар, бері қара. Ей, барайық. Енді шені, бүгін не ойын болып кетті? Біреусі красный алады, біреусі құлап жатады, біреуі ақсаңдап жүр. Угловой. Ал енді қаланың жігіттері қазір угловойдан тебеді, ендігі тағдыр қыл үстінде тұр жігіттер енді. Кішкене жиналсаңдаршы. Ана біреу қаланың балалары қане, қане, не, не болды? Ал, алдыға шықты, алдыға, алдыға. Анда бас. Тоқ, мына немен ұстап отыр? Ал, гол болды. Той, әкеңді. Жынды болып қалған ба? Сабыржан, красавчик! Атанының басы красавчик, өз командасы бәрі шалып құлап тұрған сол красавчик па? Әбіш аға, замена! Дұрыс, замена. Мына Сабыржанның көзін құртпай болмайды. Ана мен құда балам кім еді? Судья! Мұқаштың баласы, соны. Замена, замена. Дұрыс айтасың, Сабыржан көзін құрту керек. Бас салғанына міне бірі бір шалып. Ей, Сабыржан шығарып алды. Ей, мынау кім еді? Дәулет! Шық! Ей, Дәулет шыққан десе, Сабыржан шық деп айтсаңшы, тамаша ойнап жүрген Дәулет, сен нең бар? Осыға сенім арту жоқ қой. Сабыржаннан үмітім үзілген, доп басталғалы бері. Сабыржанды ауыстыру керек еді, Дәулетті ауыстыру, не болып кетті мынау? Е, Сабыр! Дұрыстап ойна, мен саған сенемін. Кеше қателіктеріңді сақтап ал, сақтап бол, болмайды бұл даусым әрқашан микрофонда фул. Ана Сабыржанды ауыстырмайсың ба? Ана жетті өлеңден айтпаңдаршы, айтқан сайын бізге гол ұрып жатыр ғой. Мен жаңасын жазып қойдым. Осыны айтамыз бәріміз. Теректі саған, теректі саған, теректі саған, теректі сені. Фанаттар стадионмен в комплекте кетеді ғой, иә? Комплекте. Мұндай жанкүйерлер ешқашан сатылмайды. Жомарт. Құрған дүние құрып кетсін. О, міне Сабыржан енді оянған секілді. Алдырдың кеше ауылда сендердің трюктарын көрсетіп жатыр. Мынау Әлима гол! Міне тағы есеп 4-2. Міне жарайды. Міне осылай кішкене бір-бірлеріңді Нариман, красавчик! Сабыржан, молодец, солай. Дальше, дальше. Я, судья ысқырығымен бастап жіберді, қаланың жігіттері көрдіңіз тұрғызды, доп тепті, бірақ ештеңе. Міне көрдіңіз, біздің жігіттер енді атылды. Тура мына бәйгеде соңғы бұрышта шапқан жылқыларды Сабыржан жақсылап деп аға. Әлима мынау тағы Сабыржан. Гол! Міне көрдіңіздер, сенімдеріңді ақтады, үміттеріңді ақтады деген осы міне. Жалғыз мынау, жалғыз мына көрермендер емес, аспанда құстардың өздері қанаттарын қағып сендер үшін қуанып жатыр деген. А чё, шеф, ничего болса? Ничего болса. Кстати, ничего болса не істейміз. Обсуждать етеміз ғой. Отмена болады да, шеф. Отмена болады. Түстеріңді көресіңдер, ничьяны. Қазір. Есеп 3-4, соңғы минутта жалғасуда, жалғасын табуда, ойын деген жалғасын табуда. Міне, қандай керемет міне. Ей, мынау деп пенальти ғой. Пенальти, ей. Ей, айттым ғой, Айтсаңшы өзің, нормально ойнайсың. Нормально. Міне, міне, Сабыржан дұрыс айтады. Міне, пенальти. Судья! Пенальти. Міне, дұрыс айтты. Әдістік жүрген жерде жеңіс болады. Кім тебеді, кім тебеді? Сам. Давай. Ей, жаса өзің, Нари. Давай, давай. Соңғы минут пенальти. Біздің Сабыржан, Варатич және доп. Тағдыр қыл үстінде тұр деп атам қазақ бекер айтпаған, жігіттер іштей тілектеңдік. Сабыржан қазір не болады екен? Варатичтің жүрегі дүрсілді. Баса алмады. Ту, әкең гол алмады деп қалай керемет мүмкіндік. Гол көрдің ба? Тағы да бір екі. 2 минут болған кезде бар ғой, айыратын еді сендер. Молодцы, молодцы. Красавчик. Адер, сен еңбегің. Бар жүгір ана. Еңнің артынан. Күшік. Я, Мишок, сен жақсы ойнайды екенсің, әкесі. Тез жүріңізші. Не болды? Маған көмегіңіз керек. Сен үшін любой көмек қой, ақша деген пішен білесің деді. Просто оборотта. Тез маған 15 миллион теңге керек. Қанша? Не үшін? Жомартқа қарызбын. Жомарт қарап тұр ма? Ал енді мына прямой трансляцияда отырған подписчиктер жаңағы қонақтар Жарайды. сіздерге рахмет. Сабыржан, бірдеңесі болар, уайымдама. Кім, Кім, Адеш? Рахмет, сый сияпат жасап жатсыздар, корона розочка беріп жатсыздар. Қазақтың футболында жолыққанша сау саламатта болыңыздар. Роза. Әнұранның айбыны тоғыз. Сабыржан, папам тұр ғой. Молодец, күшті ойнадыңдар бүгін. Сен көрдің ғой екі голымды. Свиданияға барамыз ғой енді, иә? Сабыржан, жүрші сөйлесейік. Сабыржан, шын айтам, сен өте күшті жігітсің. Конечно. Бірақ махаббат, свидание деген артық әңгімелерді енді айтпай ақ қойшы, пожалуйста. Қойшы, Роза, не болды сонша? Нормально ғой бәрі. Мен шаршадым. Менен де жақсы қыз табылар. Папам күтіп тұр мені. Бір кем дүние деген осы шығар. Бір жағынан бәрі күшті болып тұрса, екінші жағынан обязательно бірдеңе не то болып тұрады. Бірақ өмір сонысымен қызық қой. Менің түсінгенім, егер сенің қолыңнан келмей ма, онда көмек сұра, ұялма. Адамның күні адаммен. Не, короче, қоймайды анау балалардың бәрін ертіп келіп алған. Мен айтамын ғой, керегі бар не еді бұсын. Қалайсың, Роза? Сәлем, Қуат. Привет, Роза. Не болды, әлі сөйлеспегенсіңдер ме? Ой, бля, білмеймін, родной. Былай да көрдім, былай да көрдім, түк шықпады бар ғой. Жоқ, мен не істеп қойдым деймін да, сөйтіп ренжитін маған. Астынан көрмедің бе, брат, болмаса? Ойнап айтамын. Не? Короче, бір жынды идея бар. Сен ба тиіскен? Мен өзім чисто плохо осылай. Сабыржан, не болды? Сабыржан! Жан керек, жан керек, ойбай, ойбай. Жан керек, жан керек. Болмаса көтерейік. Көтерейік, тез бол. Болмаса көтерейік. Ай, ауыр! А, жан керек, жан керек, жан керек. А, а, жан керек, жан керек. Мен онда потом тілермін, иә? Жоқ, жоқ, Роза, жоқ. А, а, ауырып кетті, ауырып кетті. А. Сабыржан, не болды? Дәрігер! Жоқ, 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 Роза, керек емес, керек емес. Ол соңында келемін де шыдай тұрамын. Тек қолымнан ұсташы, то қолымнан ұсташы. Блин, бұл неден болды екен? А, қалай неден? Стресс, переживание ғой, Роза. А, Қойшы, Саба, сенде қандай стресс? Ах, сен, Роза, Айғаным Ой, болды, мен бәрін білемін уже, Айғаным айтып берді. Макс та, блин, қызық екен. Жоқ, онда неге менімен? А, онда неге сөйлеспей жүрсің менімен, Роза? Қаладағы қызын қызғанбасын деп. Роза, ол қыз вообще жоқ қой уже, Роза. Дұрыстап сөйлесейікші, Роза, пожалуйста. Так, футболист, қалайсың? Не болды? Ай, футбол ойнап, приступ ұстап талып қалды. Қазір көреміз. Мына жерің ауыра ма? А, иә, иә, аға. Ойбу. Мына жеріңші? А, иә, иә, аға, тоже ауырып тұр. Ойбу. Мына жеріңші? А, ой, қатты ауырып жатыр, аға. Ойбу, аға, не болып кетті? Айтсаңызшы бірдеңесін. Дымын қамапты ғой, операционный дайындаңдар. Колясканы алып келіңдер. Аппендицит точно. Ана ішін ақтарған соң неше түрлі нәрсе шығуы мүмкін. Сондықтан операция жасау керек. Алып кел колясканы. Жоқ, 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 аға, керек емес. Аға, нормально менде бұндай болып Операция тұрады, жасаймыз. аға. Бол, бол, бол. Отыр, отыр. Аға, о, Саба. нормально болып қалған сияқты, ағам, керек Бол, емес. бол, отыр, отыр, отыр. Саба, құма, бұл ойнайтын нәрсе емес. Ағай, бізде не керек? Сіз кімсіз? Мен... Аға, дұрыстап қараңызшы деймін, аға. Нормально Бол, болып бол, жүр, жүр. Саба деймін, бұл қиын операция емес, сен ойлағандай. Роза, шын айтамын, мен маған операция керек емес, дұрыстап түсіндіріп айтшы. Давай былай істейміз. Қазір сен операцияға барасың, сосын свидание дейсің бе, қалаған барлық жеріне барамыз, хорошо? Хорошо. Алып кет. Че там, қалай екен біздің форвард? Операция алып кетті. Прикинь, аппендицит екен. Операция? Мхм. Йо, болмайды ғой операция. О, Ілияс. А, Ерболат. О, Ерболат. Саламатсыз ба, Сәуле апай? Қалыңыз қалай, бәрі жақсы ма? Жақсы жаным. Шүкір. Не істеп жүрсіз? Мен саған рахмет айтуға келдім. А? Иә, біздің ауылдың жастарына керемет жақсылық жасап жатсың ғой. Өткенде мықты концерт қойдың. Менің мына немерем футболист болам деп футбол ойнап жүр. Біздің ауылдың балалары футболист боламыз, федерацияға мүше боламыз деп айқайлап жүр. Сен біздің ауылға нағыз әкім болатын адамсың ғой сен. Сәуле апа, амансыз ба? Саламатсыз ба? Біздің ауылдың әкімінен дым пайда жоқ. Ой, Сәуле апа, мына жерде тұрық қой, томардай болып. Ерболат, мен немеремнің аузын Ойбай, берші. кейін, Сәуле апа, біз жұмыс істеп жүрген адамдар, барсаңшы, айлығыңыз түсіп тұр, барыңыз. Ертең келе ме? Сен халықтың аузын жаппа. Ереке, не болып жатыр? Дайындық болып жатыр. Дайындығын тасташы, не аласың оны? Біздің жоспар пісіп жетіліп тұр. Анықтаулардың бәрі добросын берді. Так, стадионды қашан сатасың? Соны сатпай қоюға болмай ма? Не? Не айтып тұрсың сен? Ілияс, тыңдашы. Мына стадион біздің ауылға берілген бір бақ болды. Түф, сен. Жастардың бәрі осында ағылып жатыр. Темекі тартпайды, арақ ішпейді, ұрлық жасамайды, есірткі шекпейді, телефонды да қарамайды керек десең. Спортқа қызығушылық танытып жатыр. Біз оларға бір үміт сыйладық. Үміттерінен айырмайықшы, а? Ерома, мен саған соңғы рет айтамын. Сатасың ба, сатпайсың ба? Жақсы адамсың ғой сен. Сатпай ақ қояйық, ә? Сен не айтып тұрғаныңды білесің бе өзі? Деме, осы тірлік үшін аяқтағылармен арпалысып, енді бәрін дайындап алдына кеп тұрған кезде не айтып тұрсың сен? Ером, мен саған хабарласам, тағы да бір мүмкіндік беремін. Ойлан дұрыстап. Сен де ойлан. Қалжың, қалжың, қалжың. Ереке, мен саған шынайы айтып тұрмын. Ойлан, мен саған хабарласам. Ілияс. Аға, аға, түсіріп жібересіз ба? Халқыңа қызмет ет енді. Сурет. Тұрыңдар ал. Былай, тігінен түсіресіз ба? Әй, түсе берші, сен де тәрбіштенбей. Тігінен деп қояды ғой, мә. Мә. Ойлан. Пайда жүрдің сен тіршілік істеп, неден тағы керек еді, керек емес дедім, істедім, істедім, күнде менің терім ап, керілуге уақыт жоқ, тербелемін, кері жүру маған керек емес деген адамдармен сөйлесуге шабытымның жаны көп. Жердің тегістеу екенін енді дымда мен сенбедім, не дегім келеді, не істедім, бетіме де мен байыпқа кіру керек еді деп сөйлей бердім бастамай қалтамда. Енді сен